Қазақ елі қай кезде де экономикалық тұрақтылығымен ерекшеленетін мемлекет. Көрегенділікпен құрылған стратегиялық даму бағдарламаларының арқасында небір құбылмалы кезеңдерден сүрінбей өтіп, дамудың жаңа белестеріне шығып отырды. Көршілес Қытай еліндегі сарапшылар осылай дейді. Елімізде болып жатқан оңды өзгерістерді қалт жібермейтін қытайлық мамандардың айтуынша, бүгінде Қазақстан тек тұтынушы емес, өндіруші, экспорттаушы ел ретінде кеңінен танылып келеді. Бұл кәсіпкерлік секторын дамытуға ден қойғанының арқасы. Сонымен қатар еңбек ресурстарын ұтымды пайдаланып, денсаулық сақтау, білім беру секілді аса маңызды салаларды үйлесімді дамыта білгеннің де зор әсері тиіп отыр. Қазақстан күллі әлемге өзінің экономикалық дамыған, бәсекеге сай мемлекет ретінде танытты. Ел қауіпсіздігіне, оның ішінде экономикалық қауіпсіздікке ерекше көңіл бөлген мемлекет. Сондықтан ол қазіргі заманның қандай да болсын жаңа талаптарына бейімделе алады.